остановит наш массаж. Не чувствую форму на самом активе. А, ну да, в принципе, тоже не надо. Борой, вы должны объяснить, как сначала начинать. Да, вот, да, вот, да, вот, да, вот, да, вот, да, вот, да, Оксана, вы, наверное, здесь не сядете. Я могу здесь постоять. Оксана, секретарем кто будет? Может быть, Зуфе? Зуфе? Зуфе, я секретарь буду. А ну, хорошо, ну куда? Да, презентация. Я услал отказ, он мне рекламу нажал. Thank you.
Gracias.
поставить. Да, вот. Она у вас еще новый лист. А с той стороны? Одна сторона тайпсичная, да, у вас? Не-не, мне нужно через это ускоренно делать. Это тоже нормально запускать? Вам не хватит, наверное? Хватит. Точно? Хватит. Вот сюда поставьте. Не идет? Давайте я поставлю, не заморачивайся. Я там легче. Тут место, но она вот там. Может, в принципе, можете сюда поставить. Сейчас пока время, да. Вечно 3 года, все равно нифига не стоит 4. Вы же считаете. Ну это все правильно. Вылезь потом у меня. Куда мы можем с ним уехать? Куда же прямо? Я не знаю. Что мне нужно сказать? Так, не знаю. Конечно, цепь сейчас, все, цепь сейчас спустится. Наверху она собирается. Там женщина, да, собирается, сейчас тоже спустится сюда. Все время повысит. Протоколе распишите. Ну, все вопросы будут. Тем более, через 200. Все вопросы будем через две держать на стык, ответы. Да, все записали, чтобы... Ну, в принципе, уже 9 человек.
Чат нам не нужен будет, да? Маша Аксовская? Не-не-не. Акимов. Есть одно, может, лучше поставить? Нет, здесь поставить. Ну что,
Thank you.
Ну, регистрация еще заканчивается. Сейчас все подпишут лично. Ашық жиналыс түрінде қоғамдық тыңдауға қош келдіңіздер. Енді бұл ашылуға бүгін Абай облысындағы Берік қара кен орнындағы тау-кен жұмыскерлерінің жоспарына ықтимал әсерлер туралы есеп бойынша қоғамдық тыңдаулар өткізіледі. Алғанас ауылдық округі әкімінің өкілі ұсынған төраға ретінде өз кандидатураны ұсынамын. Енді әкім қалада осы қазір келіп қалуы мүмкін. Қоғамдық тыңдаушылардың мақсаты жұртшылықтың жобада ескерілуі мүмкін пікірін тыңдау, қоғамдық тыңдауға шешім қабылдау мақсатын көздемейді. Шешімді жобаны Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес тиісті мемлекеттік органдар қабылдайды. Олар бұл үшін жауапты болады. Барлықтарыңызды тіркеуден өткізуді сұраймын. Бәріңіз тіркелдіңіздер. Тіркеусіз сіздер қоғамдық тыңдаушылардың қатысушысы болып саналмайсыздар. Және сіздің ескертулеріңіз бен ұсыныстарыңыз қоғамдық тыңдаудың хаттамасына ескерілмейді, тіркелулеріңізді сұраймыз. Тіркелгеннен кейін сіздер хаттама арқылы жаңағы ескертіледі сіздерге. Тыңдау үшін хатшы таңдауды ұсынамыз. Енді хатшы біз Зульфияны хатшылыққа тағайындайық деп отырмыз. Қарсы емессіздер ма? Бір ауыздан бәріңіз. Дауыс беріп қолдарыңыз көтеріңіз. Қоғамдық тыңдаушылар регламентін бекіту. Қоғамдық тыңдаушылардың хатшысы сайлау 5 минут, тыңдаушылардың ашылуы 5 минут, презентация мен танысу және баяндама сандағы жоба материалдарын қарастыру 10 минут, презентация бойынша талқылау мен сұрақтар 10 минут, қоғамдық тыңдаушылардың қорытындысын шығару. Ұсынылған ереже бойынша 5 минут. Осы регламентті бекітуді дауыс беруді сұраймыз. Қарсы емессіздер ғой, иә? Қарсы емессіздер ғой? Енді баяндама шығарып, сізді сөз беремін. Құрметті ауыл тұрғындары, менің есімім Махан Бауырәлі, Алматыдан Ансал деген жобалаушы компаниядан мына Берік қара кен орнының тау-кен жұмыстарын жобаладық.
Өздеріңіздің ауылдардың іргесінде орналасқан Белқара кенді орнын білесізді. Ол 20-шы жылдан бері жұмыс істеп жатыр, шығыс карьері бойынша. Бұл жобаны біз қайта жобалауымыздың себебі балансты қор өсті руданың. Сондықтан біз қайталық жобалап, 5 карьерінің көлемінде ашық әртіспен ауылды жобалауық карьерінің. Карьердің жалпы аумағы 5,5 квадратный километр құрайды, кен орнының аумағы ашық әртіспен бұрғылар жару жұмыстары арқылы іске асырылады. Бұрғылар жару сол тие жеткізу осы технологиялық процестер арқылы жарып өтеді бізде. Кен орнын өздеріңіз білесіздер, 20 жылдан бері жұмыс істеп жатыр. Іргесі алыс болғандықтан жарылыс жұмыстарының, баса тие жұмыс кезіндегі шумның бұл ауылға ешқандай әсері болмайды, естілмейді. Ешқандай ұзырып кезінде ұлдарының балына ешқандай болмайды бұл жерде. Сондықтан да Таукен жұмыстарының ауылға ешқандай әсері жоқ деп есептеліп отырмыз. Есеп бойынша жалпы кен орны 2029 жылдан бастап ұлға бере бастайды, сонда 60 көлемінде. Жалпы кен қоры 3,5 миллион тонна рудан құрайды, оны біз 6 жылда қазып аламыз деп отырмыз. Сол рудан алу үшін 8 миллион 800 мың аршынды жұмыс істейміз ғой пустой парода. Соны шығарып алдыны қоймалауымыз керек, ол пародалар бізде қосымша өзіміздің қайта пайдалануымызға жарайды. Мысалға оның градиенті жолға төсеуге басқа болған. Бұл карьерді ең көп экологияға кетіретін әсері бұл транспорт қатынағандағы шаңның жылы. Сондықтан біз мына карьердағы суды шаң басуға жұмсаймыз. Күннің жылы уақытында бүкіл шаңды басу үшін сол карьер суларын пайдаланамыз. Ал одан атылған су бізде ертең фабрикаға кетіп қалады. Сондықтан да бұл жерде суды қайта пайдаланамыз деген ешқандай проблема болмайды. Бұл су бойынша, ауа бойынша, шаң бойынша да жаңа айтып өттім, шаң басуды. Қайдай суын пайдаланамыз. Жалпы, өздеріңіз білесіздер, бұл ауылда өсімдіктердің, жаңа қызыл кітапқа өсіп кірген өсімдіктер, или қызыл кітапқа енген жануарлар жоқ, асылында өсімдіктің түрі бұл жерде өздеріңіз білесіздер жусан. Жануарларға келсе көбінесе тышқандар, кеміргіштер, құстар бар, оларды ешқандай қызыл кітапқа енбеген. Сондықтан оларды арнайы қорғау шараларымыз деп қолданған жоқ. Арнайы қорғалатын қорықтар или ескерткіш аумақтар да жоқ. Сондықтан біз облыстық неден хат алдық, ешқандай қорғалатын аумақ жоқ, алыс орналасқан. Сондықтан да жан жануарларға да ерекше қорғалатын аймаққа да ешқандай зиян келтірмейміз. Жалпы бұл кен орны ашылғаннан кейін бұл ауылға көптеген пайдасы тиеді. Өздеріңіз білесіздер, мына ауылдың жігіттері кішігірім сол жерде жұмыс істеп жатыр екен. Жалпы толық кен орнындағы қосылған кезде бізде 179 адамға дейін ол жерде жұмыс істеледі, именно осы Таукен учаскесінде. Ол жерге жұмысқа кіруге ешқандай проблема жоқ деп ойлаймын, өйткені бірінші жергілікті тұрғыннан жұмысшылар бар ол жерде көзделіп отырды. Енді жұмысқа бәріміз ала береді дегенмен ол бір арнайы мамандық керек деп ойлаймын. Қайта біз сварщик болса да мына үлкен бірінші грузный машина айдауға, мысалға соларды меңгеруге павлогер механизатор болса, мысалы трактор айдауға, сол сияқты қарапайым электрик болсын, сол мамандықтар өте тапшы болады. Оны алыстан мысалға алып келіп жол шығынын төлеп, оны ана жерге уақытқа жатқызғаннан гөрі жергілікті тұрғыннан алған жақсы да. Сондықтан да балаларымыз сол ең болмаса қарапайым оқулар болып қалса, олда мысалға жұмысқа кіруіне сеп болар еді да бізге. Жалпы кен орны толық іске қосылған кезде мына қазір салық кодексі қабылданғаннан кейін жақсы болды. Бұрын анау республикалық деңгейге ақша түсетін бүкіл салықтар қазіргі салықтың бәрі местный бюджетке түседі. Местный бюджет болғанда осы жаңа семей ауданының бюджетіне и осы сіздің алғабас ауыл округына. Сондықтан да мынау әлеумет көптеген сұрақтарды сол әкімдік арқылы заказ берсеңіздер бар. Мысалы ауылға жасалынбайтын су болсын, басқа болсын,
Соның бәрі былай қарасаңыздар ақша ғой, ол ақша қайдан алады? Ол ақша несі бюджеттен алынды. Несі бюджетте кен орындары көп деген ақша алдырады да. Сол ақшаның төңірегінде көп деген әлеуметтік сұрақтарды шешіп алуға болады. Жалпы біздің бүгінгі мақсатымыз осы сіздердің ауылдың өлкесінде жасалып жатқан жұмыс болғаннан кейін сол жұмыспен таныстыру. Ертең таңғалып жүргендер үшін мына жерде жарылыс жұмыстары болады, басқа болады, біз неге білмейміз деген сондай сұрақ болмас үшін біз осы келіп отырмыз ауылдардың өлкесінде осы карьер 5 карьердің көлемінде ашуға жатыр деп соны таныстыру керек. Жалпы менің баяндамам осы. Естеріңізде болсын, біліңіздер, ауылдарыңыз енді осылай үлкен жұмысқа сол жерге мысалға через акимат деген өздерін тестейтс арқылы премьер уақыт сөйлесіп президенттермен ұстаздар сөйлескендер болады. Жалпы баяндамамызға бұл кен орны сіздерге ешқандай да экологиялық зиян келтіреді деп айта алмаймын, өйткені 10 шақты километр расстояние бар арамызда. Сіздерге шаң да келмейді, басқа да келмейді. Жалпы санитарлық норма бойынша бізде санитарлық қорғау аймағы дейді, сондықтан қорғау аймағы бізде бірінші класқа жататын тау-кен өндірісі 1 километрге дейін есептеледі. 1 километрге дейін шаң ұшуы мүмкін, а 1 километрге дейін ол шаң адамға зиянсыз болып есептеледі. Ол біздің қойған мақсатымыз емес, ол экологтардың санитарлық өздерінің есептері бойынша бірінші категорияға 1000 метрден кем болмасын деген қағидасы бар. Сол бойынша біз есептегенде біздікі 1 шақырымнан аспайды екен. Жаңағы шаң мен тозаңның ұшқанның әсері. Сондықтан сіздердің ауылдарыңызға ешқандай зиян жоқ, оның бір экономикалық жағынан пайдасы болмаса. Жалпы осы менің баяндамам. Егер жоба бойынша сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар, шамамыз келгенше жауап береміз. Айтыңыздар, сұрақтарыңыз қойыңыздар. Қандай сұрақтарыңыз бар? Менің бірінші сұрағым, анау сол беріп қараның карьер ашылған жерде біздің ата бабаларымыздың нелері бар, қамырлары бар, нелері бар, қорым бар. Ал соларға зиян тимей ма, қолын қопарып тастап нетпей ма? Жоқ, оларға біз қалай сақтық нетіп болады? Біз жаңағы тарихи нелерден справка алдық қой. Сол кезде біз анау координаттарды бердік, біздің карьерларымыз қай жерде түсетінін. Ол сол қорымның үстіне түспейді. Енді жарылыс жұмыстар болғанмен ол қорымға ешқандай әсері жоқ деп ойлаймын. Оны қайтадан басқа жаққа жерлеу деген ондай бізде ешқандай вопрос қаралған жоқ, өйткені біздің координат бойынша карьерлар ол қорымнан бөлек түседі. Оның үстінде емес. Ал оны біз барып көріп отырмыз да бола ма? Орынға енді бұл жерде бұл жарылар енді ғой. Бірақ руководство кен орнының басшысының келісім бойынша мен ойлаймын, бір разы пропуск беріп кіргізіп зиярат жасап қайтуға ешқандай да кедергі жоқ деп ойлаймын. Ол тек қана осы жерде басшылар бойынша шешіледі. Сіздер енді жалғыз бармайсыздар ғой, барып мысалы семьяңызбен басқаңызбен барғанда жаңағы зиярат жасаңыздар ата бабаларыңызды. Разы пропуск береді деп ойлаймын. Енді екінші сұрағым осы ауылдың халқына қандай көмектеріңіз тиеді? Мысалы үшін бізде мына далада мал суаратын бұлақтар бар, су ішетін, оның бәрі тартылып қалған. Енді соған техникадан күреп, соны ашып, мал суаратын мал шығардым. Қазір ауылда мал келмейді, далада бәрі қан турап кешке дейін сол бұлақтың басында тұрады. Соны ашып берсеңіздер, техника жағынан көмектесіп, қатпен. Помощь поселку, высокого скважина, все эти наши скоты, какие помощи нужны? Значит, смотрите, по помощи поселку. У нас подписан меморандум взаимодействия между Алгабатским сельским округом и нашим предприятием. Любая проблема, которая возникает в поселке, через Акима обращайтесь к нам, и мы всегда будем рассматривать. До сих пор, если что-то было, какое-то обращение по поводу выделения техники, помощи техникой, еще чем-то, мы всегда обращены на встречу. Это не значит, что мы по первому слову будем все останавливать, но мы выискиваем моменты в своем графике рабочих, и все будем рассматривать и помогать. Это не вопрос. Если нужно будет обращаться через Акима, потому что очень много вопросов сейчас, которые Аким нам задает,
по благоустройству поселка, по строительству дороги по поселку, скважину, которая сейчас строится, вы знаете, мусор, который убирался, ну, то есть очень много мелких и крупных вопросов, которые решаются сейчас не только вместе с нами, еще вместе с районным акиматом. Он сейчас тоже подключается. Районный акимат почему подключается? Потому что у него больше возможностей. Он может привлечь бюджетные деньги где-то. Если у нас не хватает, у вас не хватает. То есть эти вопросы, пожалуйста, обращайтесь через акима, как полагается, и будем рассматривать. Вам очень здорово поможем. Ауылымызда жастарға жұмыс керек, жұмыс қалмай, біз барамыз жұмыс қалмай қайтамыз. Бұрқыдан әрмай кіргізбейді. Есіне барда жұмыс қалма ал деп сұрасақ, қайда ұрық оқ оларды етіп бізге, анандай керек, анандай керек. Ауыл жастарына жұмыс керек. Қара жұмыс болса да, не болса да ауыл жастарына жұмыс керек. Ауылымызға көмек керек, көшелерімізге свет тартып, көшелерімізге жолдарын кеңістеп, асфальттап, сондай бізге көмектер керек. Жаңа жобаға айтып кеттім ғой, мысалға енді ауылда қара жұмысшы бірден бәрін бірдей ала бермейді ғой. Кішкене өздерінің телефонын жасап қой, бізге сварщик керек болсын, басқа керек болсын, механик керек болсын. Сондай мамандықтарыңыз болса, мен ойлаймын ешқандай проблема болмайды жұмысқа алуға да. Қара жұмыс енді бәріне бірдей тауып беру де оңай емес қой, олай қарасаңыз. Жігіттер, ауылдың жігіттері істеп жатыр екен ғой, азын алған сол жерде. Бірақ енді сол кішкене мамандықтарыңыз болса жақсы болар еді да. Бала кезде мен осындай оқу бітіргенмін деп. Мамандық демекші сол мамандықта оқыған жердің разведкасының геологическийде оқыған жігіттердің өзін алмайды ғой. Алматыға жібердім деп несін деп алматыға екі жігіттің жүріп әлі ешқандай хабар жоқ, вакансия жоқ мысалы. Ал оларға сіздерге негізі керек адам мамандық. Сіз резюмелерді жіберіп көрдіңіздер ме? Сіз алматыдан келесіз ба? Мен алматыдан жобалаушы компания іздейінші проект институт. Так что ан туралы айтпақсыз, қорғаулар шыққан кісі таптайын деп алдым, ол жерде еліктер бар, арқардар бар, істеймісіңдер ол жерде. Біз енді өзімізден ешқандай ойдан шығармаймыз ғой, біз ана жаңаөзенді ойдан шығармаған дейсіз ба? Өсімдіктің нелері бәрін справка аламыз ғой біз. Қандай ол жерде аңдар бар деп та мысалы? Ол жерде бұлан да бар. Осыдан өтті, біз бүкіл аңды білеміз ғой. Арқарды еліп түсінбейді. Екіден жаңа айтып жатсыз, анау мынау зияны келмейді. Сіздер өз жерді өз алмағансыздар ма, жер сұрауға келдіңіздер ма? Соны бірінші айтыңызшы. Ол жерде уже жұмыс істеп жатыр ғой. Жоқ, бұрын алған жерлеріңіз бе? Қосымша жер сұрау. Бұрын бұрынғы алған жер. Бұрын алып тұрған жер. Сол карьер кішкене расширяться етіледі. Иә, бірақ жер тағы сұрап отырмын. Жоқ, жер сұрап отырған жоқ. Сол бұрын болашақтың төңірегінде. Енді рулар деген мектептің шақырып кетпейді ғой, тізбек беріп кетеді ғой. Иә. Сол бұрынғы жер болса, бұрынғы жер болса. Сіз екіболсыз ба? Осы жерден екіболсыз ба? Семейден келіп отырмын мен. Екіболмен тыңдаңыз. Ал жолы осы жерде шу болды. Кислота ағып, анау уақытынан бастап неге дейін таза кислота ағып. Бізді артына қуып бардық, бізді бір сағат бөгілмей, бөгіп мына кісіні кіргізбейді. Осы махрадасы ма ойнай кеңіз деп, осы машина тығып тастады аяғында, ол машина ремонтқа жібергенбіз деді. И одан кейін былай шықты. Біз сендерге мусор ағаш бергенбіз, мусор темір бергенбіз, ал механик вообще түкке қатысы жоқ, ол механик экологияға иә, басшылыққа қатысы жоқ, ол техникаға жауап береді. Бізге техниканы көрсетпей ана кислота тасып жүрген машинаның бәрін тексеріп түгел бар еді, түгел жарылып жарып кеткен көшке. Еще ауылға зиян келіп жатқан жоқ деп тұрсыз ғой. Биыл осы доғаланың басына бір 560 жылға жылқы өліп қалды, құлын туған ғой, түгел жылқы болды. Сіздер анау машиналарыңыздың жүрген спортын көрдің ме? Газелмен қуып жете алмады ма? Менің үстімде бір ақ тонна жүк газелде, бір жарым тонналық газел бар. Ана камаздар 100-110 айдап баратқанын жете алмай қойды. Кислота тасып жүрген осында буржон кетіп барады. Мен қарағандыдан келе жатқанмын. И сол екінші үшінші нәрсе. И төртінші нәрсе өтірік айтатын нәрсе. Постоянно халық жұмысқа аламын, аламын, бүйтем, сөйтем, бұл кісіге тойдамыз былай. Халық жұмысқа алсын, пожалуйста. Неше кәрде жасаңыздар. Біз көрдіңіз ғой, олар қарағандыдан 4-5 спринтер жұмыс не келеді, жұмысшы келеді. Семейден 5 спринтер, 4 спринтер жұмысшы келеді. Біз ана кафеде сажалы жолғамыз, көшелерді сөйлесеміз, қандай мамандық, әдейі тексереміз, бізді мақұлық емеспіз, көзіміз
оқыған адамыз бізді. Көліз бітсірсек те. Түгіл жай простой адамдар. Семейдегі орын. Ал бұл жерде осы беріп қарашылмай тұр. Ал біз қарағайлы, ақбастау, түгінді не бір оқ цифтестер. Шақтыда істеп жүр, погрузшикта істеп жүр, белазда істеп жүр. Сварщик керек бар, әлем бай жыл. Стаж бар сварщиктер бар осы жерде. Әлем бай механиктер бар, әлем бай нелер бар. Слесарьлар бар істеп жүр. И бұл жерде несіне алмайды бұлар, ана кислота алады, андай болады, мындай болады, көрмейді. Көріп айтып қоймасын, видеоға түсірмесін, алмайсын. Сіздер былай жасаңыздар да. Алдап бітті ғой осы. Әкім арқылы шығыңыздардан, әкім арқылы. Әкім арқылы. Ауылдың адамдарын жұмысқа алады. Әкімді айтқан ол топ тұрмыз ғой. Әкімнен оны алдыңға қойды, келмейді. Оған жетпейді. Барасың ба, оның үстіне келеді. Асыл арқылы бір адам жұмыс қайды. Рейт қалмайды, бірақ көп адам алдап кетті. Қазір қаңғып істеп жүр семьяс ауылда. Жас жап-жас жігіттер жан жақтан 300 400 мыңға жетеді, қаңғып жүр. А бірақ зардабын біз шең отырды нені. Енді сол қарап. Енді кислота төгіп, осы жолды жабамыз. Кислота төгіп, ана жүріс жасайтын болса, жолды жауып, сол жерде өмір сүріп жатамыз. Әкімнен тілек өтіп, әкім арқылы. Сіз өздеріңіз барғанымен ол жерде шығып шешінуі мүмкін. Әкімді алдыға салып төрге барыңыздар да. Әкімде салып та бар да. Әкімде бар. Машинаны көрді, машинада кислота емес ол. Ақсақалымызды біз комиссияны жоқ, 5 адам. Біз тұрғыны ғой, барлығы 5 адам. Жоқ, сол сіз айтыңызшы, сол төгілген енді мойындаған жоқ сол дегені. Неге мойындаған жоқ? Ақырада президент ақырасы шығып 5 сағат кіргізбей біз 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 приезжал с проверкой Мирам Табердин. Ох, что кость кормит он! Раньше, когда это произошло, вы попросили, чтобы люди приехали туда и посмотрели. Мы сделали пропуск, люди приехали, они смотрели. Они посмотрели машины. То, что были вопросы тогда, вы приезжали, смотрели. Все посмотрели, пощупали, посмотрели. Это раз. Второе. Если есть необходимость, есть какие-то вопросы, я еще раз подтверждаю. Вы собрались, комиссионно собрались, позвонили, всегда откроем дверь, приходите. Куда угодно вы Мирам Жексебекович, он всегда на всех общественных слушаниях, он всегда говорил вопросы, которые здесь горящие у вас. Он всегда прямо это заявлял. И когда у него возникли вопросы, он сказал, я вот знаю, вот это происходит. Можно я приеду и сам посмотрю, сам проверю. Мне нужно покажите. Вы знаете, какой он бывший председатель сельского совета, он бывший аким поселка. Он очень такой человек серьезный. И всегда он приехал и смотрел везде. Мы везде можем решили пройти. Комиссия бантик кризисный, бежим сад пугает, ты матвана. Анзарун мирамик. Хазустар, халай мирамда не тустар. Оксун курмит. С города позвонили, и мы разрешили проезд. Мы разрешили проезд вашего города. Как ничего не осталось? А как? А если не было ничего, то он должен оставаться. Как не было? Она из Ирбунта. То, что шум, по сути, вы приедете, посмотрите. Там вреда нет, уже мы департамента, уже со своей стороны мы уже оплатили все, что нужно было. Письма есть, мы можем вам предоставить. Хорошо, давайте так, чтобы не было споров, чтобы не было споров. Если есть какой-то вопрос, есть какое-то сомнение, вы пишите в наш адрес бумагу, и мы будем разбираться. Не вопрос. Нужны экологи, подключим экологи. Нужны промбез, подключим промбез. Я понимаю, что есть какие-то вопросы, которые, допустим, непонятны, на что-то мы не смогли вовремя ответить. Всегда можно через любые госорганы
привести это в соответствие. Всегда можно проверить, если нужно проверку назначить. Вы можете сами создать комиссию, приехать туда и посмотреть вместе, что это значит. Лакшинский человек, что вообще надо идти на сканах, с каким не Ертең олар баласы ғана ясылай, қалай өмір сүрі, қазір қаншама үй салып шықса үйі бөтеліс бейді. Әлі бұны жәрі көрінген үйге қамыз менен ағашты сөкті. Ал ол алалыма, қай үйде не жоқ, сол сөкпер барлығына қаншама жоқ үйге түскен жоқ, барлар қағана түсіндері. Және бізде баршыға жоқ, ал сөкті дейді, темір терсек бәдік дейді, ол темір терсек тауыстың. Ал базарда сол килограмм жерден келген алады. Қай жылдығын жамайды. Қаншама жастар көшіп жатыр. Қазір санайсаңыз 15 шақты үй бос қалды. Қаншама оқушы кетіп қалды. Ертең мектеп жабылды. Халық қалай күнін көреді? Осы баланың арқасында, осы жастардың арқасында отырамыз. Қазір кетіп жатыр. Ауылда не болып жатыр? Біз сияқты пенсионерлер алып жатыр. Ал жарайды. Оны жастарға жаны ашып мысалы қаншама үй бар. Оқушылар азайған кейін неміне көмір? Ертең оқушылар кеткенде ауыл бәрі көшкісі келеді. Кім қалады? Бір бес алты шал салқын өзіміз өлгелі отырмыз. Ал жарайды айтып жатыр, жаңа айтып жатыр, енді жамандай адамбыз енді жарайды. Бірақ та істемегеннен кейін айтылады. Еш нәрсе істедік, оғынан айыртылып тұрған ешкімде жоқ. Оғыны барғандарын мен білемін, соған қарап отырмын, қаншама бүгіндерін түгел салып отыр. Ауылдың азаматтарының өзі сатылып кеткен сияқтымен байқауымша. Соны түсіріп береді қаншама жасап, соны өшіріп тастап. Олар көбейген ізеге шыққан шығар. Біз қайдан білеміз? Қолып бес ортаңды дейміз, ауылдың жастарды дейміз. Бес ортаңды дей берсе, олар да өшіріп тастады. Мысалы қаралы көзім жоқ. Адам мына 80-ге келген бір ажыған кемпір деме, менің де деп көзім ашты. Әжәбітер деді ол, аға. Мында келгенде аспанда ашып, үйге баланы жайма шығып тастады. Досына да жаман тілемес, үйіңе келсе, жыланы басында ақтырып шығарамыз. Жүр жүрді түсіп, жыланды да қарғандан, семейден, павлодардан алып, осы жерде жаңа жиналған жақсы олар.
осы карьерді ашар кезде келіп меморандум жасап соны бүкіл халық жұмыспен 70% қамтамасыз етеміз деп осы жерде келіп осы конторда 29 болған сөйдеп айтты маған кәдімгі жеті ақ адам жұмыс істеп жүр сол жерде енді алсын көрсіндоғаландыкі емес былай қарасаң солай жасайды ана шығар жүрген жоқ қой сенімге көрініп жүрміз ғой бәріміз сөйлесеміз біз көрісіпен қашып қашып келіп жатыр бірісімен ғана істеп жатыр қазір осы карьерлер жұмыс істесе енді сен білеміз жұмыстасын істеп көреміз енді бірақ сіздердің жігіттеріңізді бәрін алуға біз ала алмаймыз ғой енді жоқ жоқ дұрыстап бір хотя бы бірдемеге оқып келсе потому что подряд біз алуға алмаймыз қадыр алмақ керек емес сіздер айтыңызшы сварщики сварщики екінің бір сварщигінбочкасы бар бәрінде жұмыс істеп жүр ғой сварщиктер Я понимаю, что это сказал очень больной вопрос. Так, снуют его, снуют на переводчик описан. Значит, казах не было? Снуют на казах. Снуют на казах. Снуют на казах. Казах не был. Орсен. Я бы не говорил. Вопрос трудоустройства всегда был очень открытым и болезненным. На любое предприятие всегда есть и всегда нужны специалисты какого-то плана. Вопрос по трудоустройству жителей именно Алгабаса мы начинали еще в 2021 году. В 2021 году еще мы первый раз собирались и думали, какое решение сделать. Решение у нас было следующее. Мы выделили специально двух человек в офисе Алматы из HR-службы, службы отдела кадров, которые напрямую отрабатывали с вашим акиматом. Напрямую. То есть человек, мы отправляем сюда перечень вакансий, которые нам нужны. У нас постоянно есть список, который меняется. Какие-то люди приходят, какие-то уходят. Где-то открывается новая специальность, необходимый специалист будет. Вот. В связи с этим мы эти данные сбрасываем и вам сюда сбрасываем, и точно так же мы отправляем в районный акимат, там везде. И в Семске есть, и здесь есть списки вот эти, те люди, которые нам нужны. У нас все-таки в первую очередь нужны квалифицированные специалисты. Есть какие-то работы, как вы говорите, там, возьмите нам хоть кем. Таких человек есть, несколько человек. Но они работают. Если освободятся, да, пожалуйста, если ты без специальности, ты хочешь работать, хоть разнорабочий, хоть это, мы возьмем. Единственное, что если ты будешь соответствовать нашим требованиям, которые у нас тоже, как на любом предприятии, есть. Если же ты специалист, у тебя есть образование, есть опыт, пожалуйста, приходи. Смотри на вакансии, которые у нас приходили. Отправляй резюме. Если ты не нужен сегодня, завтра появится, завтра приходи. Все люди, которые отправляют вот эти заявки, они ставятся в резерв. Кадровый резерв. Кто-то уходит, HR-служба быстрее пригласит человека именно из этого списка, который уже есть здесь, чтобы не искать его где-то. Еще раз повторяю, полностью у нас совершенно открытое трудоустройство. С любой точки Казахстана к нам может устроиться человек. Но тем, кто живет здесь, в поселке Алгабас, в Кайнаре, еще где-то, но рядышком, в этом округе нашем, в Анабулаке еще где-то, они в первую очередь рассматриваются. И про это мы говорили на совещании у акима района. Ему тоже дают специальное направление, чтобы он отрабатывал именно в этом плане с нами. Вот пока так. Потом еще свет, расскажите, свет, проведение света. Сейчас вот вопрос тоже будет. Что делать? Вы же сказали, что да? Ой, там сказал, что да? Ой, там сказал, а что вы не делаете? Нет, там, ну это сказка. А что вы делаете? Раз. Если какие-то вопросы. Раз. Руслан Алексеевич, дұрыс. Айпшеттеткен орындайтын адам. Бұл кісі уже баяғыдан 4 жылдан бері қарсақ. Осы компанияның басшылығынан ғой. Басшылығы қазақ дұрыс адам әкім. Иә, қазақ еш. Ол басшылығы Алматыдан ба, шетелден ба, біз білмейміз ғой. Келмейді де, кетпейді ғой. Бір бірдемелерін жүгіреді. Кер қалдырады. Өтіп көтіп кетеді. Бізді жобалаушы компаниямыз ғой, хорошо келесі жолы біз айтайық. Жетісіп барамыз жоғары жаққа. Жоқ,
жоқ айтылады қаларды қарап жаңа мен айттым ғой бір сөзімде жаңа айттым ғой мысалы келді жерге осындай кереметтей болды жарайды мен мақпал қой соны кейін келетін он шіркін айқалқымызға жиналыс ағай жұмыс болады деп бір ақ миллион бір миллион маған қаншама қалып мына жер толып отырды бүкіл жасырмаға қарсы шықты апасен бәленбай жоқ деп бәленбай бір миллион ғана мен мақпал білетін шығар бір миллион ғана жіберді ардақ деген жігіт ұмытып қалды аты ардақтың фамилиясын білмеймін бір миллион каспий ботқа немереме жіберді а сен бір миллионға қазір бір магазинге кіріп шықшы біздің ауылға тоғанға қазір кірсек бір магазинге бір он бес мыңға мынадай зат алмаймыз ойлашы енді өзің ойлашы сонда абай деген мен ана 200 гектар жерді бір 180 гектар жерді бере жатырмын бұл неге бітпейтін таза ана жерде жатқан неге маған көмек жоқ светке мысалы мен айтып тұрмын светті айтамын ананы айтамын мынаны айтамын жарайды оған жарайды келсін жарайды суды қойып беріп жатыр балалар жарайды тасып оған жаңаайтыпбұлардың жанына жас жатқан жаңа төрт баласы отыр менің балам жұмыс болсын көп көрін электрикмен бүкіл осы доғарға кіреді сонда балаға жұмыс алып келмейді баласын алды да бес баламен кетіп қалды бір үйге төрт бала кетті оқу үшін сөйтіп сөйтіп кетіп жатыр ғой жұмыс баланы үйек үйек қалды да өздері қазір квартирада осы бері қарашылады деген сыртта біраз семья көшіп келген енді қайтадан көшіп кетті қазір көшіп кетіп жатыр ауылда кісі жоқ кетіп жатыр қаланы тұрмайды жұмыс жоқ жұмыс болса келмейді ғой жұмыс жағдайды қытаймыз сіздерге жасауға тырысамыз біз оның бәрін алуға ала алмаймыз ғой бәрін ағам бұл жерден жаңағыдай сварщик водитель нені алмайды бұл жерде бұл жерде қалады ма бізге ана жоғары мамандықтарды айтады бізге анау лаборатория анау мынау сондай зауыттың ішінде қиын жұмыстар халықты алмау байқа сол зауыттың ішінде ғана жұмыс істеп тұр карьерда сол жерде сондай карьера штатты кеңейтеді ғой механик неге келмейді бүкіл техника жауап береді бір рет сол кислота ешкім танымайды біз сендерге ағаш беріп жатырмыз темір беріп жатырмыз боқтықтарға үйіп жатырмыз ал біздің жер кеңейді мынау ағыз деген шолақ мына жерде ағыз дейді ғой сол ағызы міне мына жерде шолаққа айын деген төрт ақ үй ма бес ақ үй бар шолаққа айын деген жер бар картадан білесіңдер ғой солар қазір цветі тегін алып отыр ана шолаққа айын ал біз мына жерде тұрып доғалан сығырайған мін осы доғалан қаншама қала дейді бәрі зерлеп жатыр қаншама дүниесі жатыр түңгілікте машинамен отырғандай отырамыз свет те жеткізбейді осы доғалаға апа енді бұлар енді ашылып жатыр ғой ертең местный бюджетке ақша түседі алла қаласа сол кезде акимат арқылы бәрін төлеп өтетіндеріміз оны айтсаң айты дейді содан кейін өзіңді борсалапбасқа су жүргізіңдер свет жүргізіңдер деген сияқты ол әлеуметтік сұрақтардың бәрі сол местный бюджеттен алынады ғой ақша ол сұрақ қаншама қойды ғой ол орындалмайжатырбұлар енді кірісіп жатыр бұлар логично жүріп жатқан жоқ қой содан кейін налог төлей алмайды да қазір налог төлейді азғантай ал ертең логично шыққан кезде ол налог ол басқа болады соларыңыз неге халыққа көрсетпейсіз мен налог төлей алмай жатырмыз бана мына деп бүкіл документтарды ол сіз төлей алмай жатырсыз ба төлеп жатырсыз ба біз қайда білеміз бізде тоже заказдарымыз өте көп екі жыл болды экология арқылы ғана только вообще 20 миллион төлейміз только экология арқылы бізге затраттарымыз өте көп жоқ уже тасып жатырсыздар ғой екі жыл болды ғой метрлжағынан тасып жатырсыздар и затраты тоже есть сейчас тем более бір сменамен істеп жатырмыз бізде қазір жұмыс прям тура прям 100% болмай жатыр ғой енді екі смена қазір міне поэтому расширение жасап жатырмыз қазір көреміз енді қалай жұмыс болады енді мына жоба туралы жаңағы айтқан не туралы қойсаңдаршы оны айтып жатсыздар ғой оны түсіндіріп айтпаңыз енді әлде сіздер баяндамаңыздар ма жоқ болды мен баяндамаймын не қалай сонда өздерінің жұмақпен жерлері болды жоқ па карьер сол карьер біз басқа жер алғанбыз енді біз не істейміз енді ұрлап қойған жерін ата ма қазір жібере ма түкіріп тастай ма не істейміз біз ұрлап сол бір бұрынғы жерде істеп жатырмыз ғой бірақ кішкене расширация етіп жатырмыз да бірақ енді жерді білмеймін жер бермейтін шығар қазір өз участкіміз сол
пробплощадка на территории запас кишкене үлкен ғой сол кореяда вообще біз неге бұл жерде біздің келген себебіміз енді любой жоба жобаланған кезде осы халықпен таныстыру керек та мына жерде мынандай өзгерістер бар біздің мақсатымыз сол егер сіздерге түсіндіру үшін мына жерде мынандай өзгеріс бар былтыр тағы бір жиналыс аштыңыз ғой жер сұрақ соны айтып тұрмын ғой кез келген жобаға осы халықтың мнениесін тыңдау керек жоқ дегенсіз қазір заңмен даже бір жерге бурить ететін болсаңыз или бір жерге жазатын болсаңыз халықты жинап түсіндіру керек мен мына жерде мынандай істеп жатырмын осындай жасайын деп жатырмын соны түсіндіру кәдімгі запастар өзгергеннен кейін бізге айтты біз бұрын проект жасағанбыз ғой запас өзгерді бізге қайырды басқаша жасап берді қай жылы алынған жер ол қай жерді алғанын білмеймін жиырмасыншы жылдан бастап олар кірісе бастады мен былтыр неге жер сұрадым сіздер тағы қосымша жер ол басқа бір объектілерге шығады именно кореяға енді северный жақ северный жақтың разведканың өзінде де мысалға осылай бет алуға бұлтыр көтерілмейді дұрыс былтыр осы северныйға сұрап келдіңіздер ғой иә северныйға план жасапсаңыздар ғой сіздер сол енді разведка жасадық қой енді қазір жерді алып алғансыздар ғой сонда жерді бірақ разведка жасадық соны енді істеп ол жер сол промплощадканың территориясының ішінде жоқ енді мен айтатын дегенім халық сол үшін жуады енді осы северді бермейміз деді осы жерден кеткен кезде ол біздің участкіміз ғой өзі біздің өз участкіміз разрешениеміз бар ғой қазір көрсетсеңізші мына 20-шы жылы алып алғанбыз деп көрейік та енді алып отырған шығарсыз бізге айтамын ғой сіз ол уже разрешениеміз бар ғой жоқ көрсетсеңізші енді разрешение қай жылы алдыңыз ол жерді Какие вопросы, какие участки вас интересуют, письменно напишите мне, я вам предоставлю по любому вопросу ответ. Потому что все земельные участки у нас оформлены через Акимат, у нас оплачены арендная плата за эти участки. У нас все предоставляются документы на это есть. Пожалуйста, напишите, какие вопросы по этому земельному участку есть. Я покажу все акты, которые нужны. Енді мені келіп түсіңдер ол көрсетпесеңіздер бізге ел алмағансыз да емессіздер қазір осы жер туралы дейсіздер жер туралы келіп отырмыз бізбізге документы вообще разрешение промплощадканың ішінде қашан алдыңыздар соны көрсетсеңіздерші бізге енді айтты ғой жазбаша жазып беріңдер қандай сұрақтарыңыз соның бәрін әкеліп жазып мы вам предоставим все документы енді әкеліп беремін деп отыр ғой көрсетеміз деп отырсіздерге енді базарға жобаға келіп отыр ғой қандай жерлерде қандай өзгерістер болып жатқанын бізге айтты аяқты істеп отыр ғой қазып жатыр дағытып жатыр жоқ сіздерге айтпай біз істей алмаймыз сол үшін Это восточный участок. Восточный. Вот это не сложно, как дома масса. Он у вас тут. Вы же где сошли? Вот ты не ищешь срочно работу. Косм за зер. Алда, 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 алда. Вот это у вас. Да нет, только на вопрос. Я уж. Вот это может шаг на лезвие, по на улице, это будет ответ. Өзінің жері болса өзінің жерінде коллеги, давайте так, у нас сейчас получается базар просто. Оставайтесь все вопросы, которые у вас есть, мы отдельно с вами сядем, я лично запишу все вопросы и вам лично предоставлю. Скажите, что вас интересует, потому что мы сейчас начинаем с одного на другой перескакивать, не будет решения. Оставайтесь сегодня сейчас.
Я не знаю, что делать.
На чем? Сейчас секунду.